Сәлем, достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Сәлем, өмірге мен Мұхамеджан. Мамасы Анара. Аружан. Достар, бүгінгі видеоның аты... Кім мені жақсырақ біледі? Дук-дук. Короче, ұлғида көрістер ғой біздің каналдардан. Осы жолы Мұхамеджанның каналына. Мұхамеджан мені көбірақ білема, жоқ. Аружан көбірақ білема, білетін боламыз. Көп сұрадыңыздар, менің каналыма түрін десе, менің каналымда блог. Сол себепті Мұхамеджанның каналына түсіріп жатырмыз, иә? Иә. Лайк басыңыздар, комментарий жазыңыздар, подписка басыңыздар, колокольчик басыңыздар, ал біз басайық. Ал достар, қазір Айша сұрақтарды оқитын болады. Сәлеметсіздер. Айша мұндасы отыр сіздерге. Ал Айша, бірінші сұрағым. Сүйікті мамамның түсі. Жасыл. Жасыл мен? Жасыл. Мам! Болды уже, айтық қойды сен. Жоқ, қашан мен жасыл? Не кейдім? Ачық, ачық. Давай, айт, болды уже, айтық қойды. Аружан, давай, сен қалай ойлайсың? Мен голубой или сирен? Біреуін ғана. Ну, сол екеуін ортасы. Біреуін айт. Осынан жаңа баған деп. Давай. Қазір, сен тұрмыз? Екеуізді рейінде отырған деп. Сирен? Голубой, ой, қарасандашы. Голубой, ма. Сиреневый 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 сиреневый. Мен өзім қандай түсі екен? Айша не деп жазып тұр? Көгілдір. Көгілдір голубой. Міне көп кемін менің голубой. А мен екеуін тұрады кем бұл? Мен не оны ақыр мен қыр. Ой, мәне. Қатырауым. Мә. Жылап қалды. Өтірге айтам көзінен тек кетті ғой. Давай, Айша, екінші сұрақты қойам. Екінші сұрақ. Амамның сүйікті тамағы. Давай. Ааа, қазір. Ай, бәле. Ажан енді бір жайт. Бәле. Мәм, алар, мен өмір сүрмейтін сияқты ғой, алар шы. Вы много кушайте. Біресе манты, біресе борщ. Лагман. Ааа! Қайталас ол, қайталас ол. Жо, айта беріңдер екеуін. Қайталады ғой, әнегізі. Бірақ мен есімі енді. Дұрыс, лагман ғой. Барған жерде лагман жейін. Білмейін, неге лагман жіберетін, бірақ лагман ұнайды маған. Екеуін де таптың. Давай тек кім бірінші айтады, сол деген. Ну, екеуін жүреді, сол жерде қайталаса. Жоқ, құрсын. Жоқ, егер екеуімізде бірде ойсақ. Енді ол қайталамайды ғой. Келесі, сүйікті соцсеть. Ааа, Ютуб или Инстаграм или Ютуб? Біреу айтсыңдаш. Ютуб сенікі? Ютуб. Дұрыс. Инстаграмды өте жақсы көрмейін, просто сторис салатының болмаса, но Ютубты жақсы көрем. Қатты ұнайды Ютуб. Я хотела сказать. Келесі салатын. Көп ішетін сусыным маған. Көп ішетін. Кола. Қайталама. Өзім өзім ойлы. Көрдім қайталап қазір. Налар, мен өмір сүрмейтін сияқты. Дұрыс! Кола. Келесі, мамамның жасы не жеті? 37. 37 де. Дұрыс. 38 деп айтық қалама деп ойлады. 38 де айын толмадым ғой, енді толам. Сол себепті 37 жасы дұрыс. Үште үш. Мамамда кітап оқу немесе кино көру. Қайсы? Кино көру. Сенде? Тұрш, өйткені сіз... А жоқ, кітап ұл. Бол бұған жоқ, мамам түрін көріп көріп. Ойланды ғой. Жоқ, мен түрін көрсетпейді. Кітап ұл. Түрін көрсеттім ғой. Не, мен айнаға қарадым, айнаға қарадым. Сен бағын айттың ғой. Иә. Айнаға бүйтіп қарады. Ал ойша, айна, бұл саналмайды. Бұрынды. Все, мұл сұрақ саналмайды. Кітап оқу. Мен айттым ғой. Иә, болды жарайды, саналмайды. Келесі қыдыру, немесе үйде отыру. Қыдыру, қыдыру. Дұрыс, тәрттәр. Такой ясный вопрос болу. Үйде кім отырғысы келеді? Үш кім отырғысы? Айша, Айша ойты. А, ойвай, нәкіс отырғысы келеді екен ғой. Я, отырғысы келетін адамдарда бар екен, бірақ маған қыдырған ұнайды. Мамамның сүйікті пәні. Мектеп кезінде мен жақсы көрген сабақ. Блин, мам, ана 5-ші сыныпқа дейін ба, ана география басмайын ба? Бүткіл, бүткіл сыныпта бар ол өзі. Физика или математика? Біреуін айтсаңдаршы. Математика. Сенікі?
Білем, қазып кетірілді. Мен ұлғы айтам, мен өмір сүретін адамдар біледі оны бар ғой. Физкультура. Физкультура. Математика? Мам, вы же говорили, у меня физкультура это волейбол, она ойнай, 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 давай там, мен жақсы көрем, мен математика, айша айтшы? Иә, ұлғы айтам, о, математика менің сүйікті саламын. Ұлғы айтпайсың ғой. Ой, сен естімейсің, короче. Келесі, мамамның мамандығы, қай мамандыққа түсті? Менің мамандығы. Профессия, менің профессия. Дома бір үйде тұрамыз, бірақ әлінгідей менің профессиямды білмейді. Ең біріншісі, сіз бірден келе сумкама сұрай сатқансыз. Жоқ, тапсырған кезде экзамен тапсырған сол. Универге түстім ғой сол. Қандай көңіл? Мен білмейді. Айтпадым ғой енді. Қазір жауабын айтқанда, айтқанын білесің. Давайте білмейді. Білмейді. Дизайнер. Айтпадым да, называется. Айтпадым да, айтпадым. Урду? Аржан. Аржан. Ужас. Урду ғой. Көзін жұмып ап еще ұрмадым дейді ғой. Сен көзін жұмып отқан кезде ұрып тастадым ғой. Келесі. Мультик или кино? Кино. Дұрыс. Бес литр. Біліп отыр. Дубай или Европа? Дубай. Мухаммеджан. Европа? Дубай или Европа? Кайсы ұнайды маған? Бар көрдіз көкелер кезде. Білмеймін. Қасын дәуірсіндер ғой, сендермен бірге жүрмін ғой. Плюс Европа. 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 Айша алдамасайш. Дубай. Дубай. Сен? Европа. Дубай или Европа? Қайсы сендер? Дубай. Дубай емес қой, қарасай. Европа, что ли? Дубайға барып алдым ғой мен. Просто прочитай. Ну, жылды. Мен Дубайға бір емес екі рет бардым. Сол себепті маған Европаға барған ұнайды. Дубайда болдыңыз сол үшін Европа. Өйткені Европаны көрмедіңіз. Мен басында өзім Дубай екен деп ойлап қалған ғой. Айша да Дубай деп отырмын. Жоқ, мен даже просто Дубай деп жазып тұрмын деп ойлап қалдым. Осы давай, келесі. Мектепте мамам нешеге оқыды? Бесінші. Дұрыс. Ну, это уже легко. Қандай құрлықтарға мамам қатысты мектепте, мектеп кезінде? Мен енді өзімнің өмірімді балаларыма айтып жүрім, сол себепті бұлардың есінде ма, есінде емес па деген мақсатпен қосылған. Негіз ана жерде футбол да бар еді, мен жазып аппын. Тағы біреу. Жоқ, оны айтса да айтпаса да бол. Екеуің де таптыңдар дұрыс. Футбол, волейбол, баскетбол. Мен 11-ші класқа дейін ұлдармен футбол ойнайтын. Сіз сізді айтасыз ғой. Иә. Мен уже жаттағам. Ұлдармен футбол ойнай беретін тер-тер болып. Ой, сіздің ағаңыз. Иә, ағам ұрысып үйге алып келетін. Мен футбол ойнайын деп барсам, мына қызым футбол ойнап жүр деп үйге ұрысып алып келетін ба? Негізі еще жүгіру деген бар. Жүгіруге де жарысқа көп баратын жүгіру. Жүгіру? Иә. Сіз маған айтпапсыз. Соны айтпаппын, иә. Жүгіруден жарысқа көп баратын жүгіру, волейбол, баскетбол. Иә, қызық нәрселерді айтамын. Солардан баратынмын, короче, жарыстарға. 7-ші класс оқып жүргенде 9-ші класстың атынан баратынмын ғой жүгіруден жарысқа. 8-де. Мамамның сүйікті актері. Ну это сложно. Да, екеуін де таба алмайсыңдар. Екі актерім бар. Короче, усатый бір мужик. Усатый мужик, дима еще, блин. А может девочка? А может старик? Мен білем, байлик тағы. Да, маме он. Енді айттым ғой. Бірақ тұрып елестеттім. Мен оны описать етсем болады ма? Нағараңыз. А, Джон Уик. Джон Уик, ол да бар, бірақ мына жерде ол емес. Негізі ол да бар. Бес, мысалы, сүйікті бес актерім болса, соның ішіне кіреді Джон Уик. Мен аттан білмеймін. Жоқ, бұл енді таппасаңдар, таппадым десесеңдер. Білмейсің балам сен. Ұсатты мұрлар. Мұрлар, нет, прав. Короче, таппады Айша офисаш. Джет Ли. Джет Ли. Джеки Чан емес, Джет Ли деген. Джеки Чанның молодой түрі. Джеки Чанның анадай бар ғой, но соған ұқсайды.
тура сол сияқты соқсат. Баласы. Бала кезімнен сол актер ұнайды, бірақ кейін жаңағы Мұхамеджан Есқазы, Джон Уик, сол сияқты басқа актерлар ұнап кетті. Бірақ ең алғаш ұнаған сол Джет Ли. Ең күшті фильмнің категориясы мамамның балерик. Келесі сұрақ. Келесі сұрақ сүйікті кино. Боевик? Иә, иә. Жоқ, аты. Мен жақсы көремін. Сіздер көрдіңдер. Мамамен бірге. Иә, мен ылғи көремін, айша. Оның көп сериясы бар. Жылына бір рет көресің. Ол жылына жаңа жылда бір-ақ рет болады. Бірақ мен неден YouTube-тан постоянно әртүрлі сериясын қараймын. Мен серия болғанда серия емес, әртүрлі часть. Сондай бір нәрсе. Подкаст көреміз, бір-ақ. Жаңа жылда болады. 31 январда болады, постоянно болады. Күшті подсказка болады сендерге. Мам, ол кішкентай бала туралы. Ернің түсті ма, иә. Один дома! Қайталама, қайталама. Қайталама. Один дома дейсің ба? Мә, қайталама. Жоқ, один дома емес, ол боевик 100%. Кино, иә? Кино. 31 январ шығатын кино. Жаңа жылда шығатын кино. Жаңа жылда? Иә. Жаңа жылда боевик шықпайды ғой. Енді ол боевик емес қой именно. Значит. Байқұстың екі көзін. Давай, Мұхамеджан, тап кәсіпкер. Таппасаң таппадым дей сал. Бір удар ала саласың и все. Таппадым. Таппадым деген. Аружан тапты. Дұрыс, один дома. Один дома неше рет көрсең де жалықпайсың, оның деген ана кішкентай балалар туралысы да, бала туралысы да бар, ана стройкының ішіне кіріп адасып кетеді ғой. Сегізде бар, неше түрлі ғой оның сериялары. Сол болады. Так, келесі. Мамамның сүйік, жақсы көретін машинасы. Хо-хо-ой. Мұхамеджан, білетін шығарсың мүмкін. Бірақ бұлар бар ғой, бұлар анда естеріне сақтамауы мүмкін. Айша біледі, иә? Камера. Негізі Айшаны ойнату керек еді, бүткілін тауып алатын еді Айша. Каска түсірді. Камри, да, Мұхамеджан? Лексус. No. Давайте енді уақыт кетіп жатыр. Тойота или Камри? Тойота екеуі бірдей. Тойота Камри сенікі, Аржан сенікі. А жоқ, гелик. Гелик. Аржан сенікі. Қайда? Тойота. Семес. Точно, Mercedes емес, точно BMW емес. Lexus. Таппайсың. А, жоқ, мам, блин, мен оны атын. Есіне түсіп жатыр, есіне түсіп жатыр. Мам, мен оның түрін білем. Блин, ана, ағатайымдікі сияқты машина. Иә, соған ұқсайды. Соны атын не еді, блин? Ағатайымдікіне ұқсайды, бірақ ондай емес, басқаша. Гелик, мен. Не маған қарайсың, Аржан? Тойота. Подскажи, деп отыр ма? Тойота. Майбах. Майбах! А, я понял. А, ой, ұратын дұмыт кеттім. Мына мен бетіп ұру керек қой. Келесі. Келесі сұрақ. Сегізде. Мамамның сүйікті торты. Торт. А, қандай? Иә, қандай торт жақсы көремін? Молочный девочка. Шоколадный. Молочная девочка. И выигрывает. Давай, болды ма? Иә. Қана молочный ма? Мен молочный девочка. Молочный девочка сен кіне? Мен анымдай қалайт шоколадный? Шоколад. Вупи пай ма? Не деп жазылып тұр? Вупи пай ма? Вупи пай. Шоколад. Вупи пай да шоколадный, бәтіне көрсі маған жеткіз қалады. Болды. Құшасына ғой, вупи пай жайтан жоқ қой. Енді шоколадный тұр. Мен тұрмын. Давай, келесі. Білмеймін неге екен вупи пай найтын маған. Мамамның сүйікті жанры. И это что-то другое. Это что-то другое. Жанры дегенде, не жанр? Киноның жанры. А. Боевик. Боевик? Ну, боевик, 100%. Это все. Екеуіңді де дұрыс, иә. Мен комедия, романтика деген нәрсе маған вообще ұнамайды. Мен даже комедия киноны күліп отырып көре алмаймын ғой. Только боевик қой. Екеуімізге ұнайды. Боевик қамағанда куча эмоциялар. Эмоция. Боевик көргеннен кейін бит келем ғой. Бүткіл жұмыс бітіріп тастаймын. Боевик көргеннен кейін бәрін қырып тастаймын ғой. Онда сегіз. Келесі мамамның сүйікті жемісі фрукты. Алма. Алма? Жеп көремін мен алманы. Жеп көргенде оны не айтасыз? Сүйсініп жей алмаймын. Банан?
браво. Мандарин! Мама, я спросила, он уже жатады. На фрукты жатама, деп сұрады. Мандарин ба? Мандарин ба? Мухаммеджандыкі мандарин. Ол өзі мандарин жақсы көрген соң, мені де мандарин жақсы көрген ойлап тұр. Сен өзің нені жақсы көресің, соны ойлап тұрсың ба? Не ойлап тұрсың? Ана? Арбуз. Бұл ма? Оқсай? Клубника! Ажа, мен қаяғымнан ұрап шашым ұшынан ұрайым ба? Ажа, мен ұрысым ол. Келесін. Мен жатырым ғойын. Келесі сұра. Қатың жатыр ол. Мамамның сүйікті киімі. Көлік. Көлік. Все. Сені кі? Нандай сияқты. Не ол нандай сияқты? Білмеймін отын. Орамал киетқанды. На үстімдегі дейді. Я, орамал емінді. А, жоқ. Кетіп ұшы. Все. Айтай, шанс берем, айтай. Андай, двойкалы. Нам сияқты. Дұрыс. Екеуі де тапты. Я, осындай. Астысын шалбар мен сондай двойка ұнайды. 11. Я последний секунд арызан. Ия. Келесі. Әлі неше сұрақ бар? Кіші жоқ жоқ. Бітті ге, почти. Аз қалды, асық барыңыздар. Мамамның хобби. А, хобби. Программистка. Программистка? Хобби. А, я. Видео түсіру. Хобби ол мамамның сүйікті жасайтын. Я, видео түсіру сені кі? Ақшайды ғой деп айтамын. Ой, ма. Ол жұмыс па хобби емес уже. Блин, қыз видео түсіру деп айтсам, қайталадым деп. Айтай бер, бола бер. Видео түсіру. Ұрым деген. Не, енді айтып берсін. Видео түсіру. Бәсі өзім түсірген жоқ. Ол вроде видео түсіру сияқты. Ұрыңыз деген. Қайталады. Қайталамады. Екеуінікі де дұрыс. Достармен қыдыру. Достармен қыдырумен ба? Жоқ, отбасымен қыдыруыма. Отбасымен. Дұрыс. Достарыммен көп қыдырмаймын, мен байқасаңыздар, басына отбасыммен қыдырамын, осылармен. 10-12, ой, 13-11. Давай кеттік, келесі. Ажанда шанс бар, екі сұрақ қалды. Суши или пицца? Пицца. Суши. Жоқ, пицца мен сушидың қасында пиццаны жей аламын да, сушиді. Суши не өші. А, да, мұқтырдым десе, сұрыдым пицца. Келесі. 12-13 болма? Соңғы сұрақ. Последний. 12-12? 12-13. 12-13. 12-13. Я, надо 13-12. Давай, сенде шанс. Мамамның сүйікті қаласы. Мен жақсы көретін қала. Ту. Неге ту? Не білмейсіңдер ма не? Қазақстан. 15 жыл бірге өмір сүр. Мұхаммеджанка, қайталамаш. Қазақстан. Қазақстан не ол вообще? Қазақстанда қайсысы? Ақтөбе или Алматы? Біреуін таңда. Алматы таңда ба? Өзім білемін. Болшы. Сендер сүйді қайталайсың. Болды, ары жақсың Алматы, иә? Алматы. Мен қайталады. Жаңада аружанда қайталағанда қайталамады деді қой. Ну, Ақтөбе деді ғой, сосында. Ақтөбе деген кезде ғой. Ақтөбе деген жоқ, Ақтөбе Алматы деп айтты. Короче, екеуінікі де дұрыс. Менің сүйікті қалам ол Алматы қаласы. Мен Алматы қаласында туылғанмын. Осы жерде 22 жыл өмір сүріп, сосын бар Астанаға көшкенбіз. Сол себепті маған осы Алматы қаласы ұнайды. Ыстық маған. Осымен сұрақтарымыз бітті. Екеуі тең де тең. Жоқ, мамин де 14 жылдан 12. Менде 13 армандапсың, ей. 12 болды, Алматы мен 13 болды. О, я 12, 13, 14. Өткен кезде 13-те 12 болды ғой. Сосын ба бірді қосамыз 14 ауылда 13 жан нет. Иә, болды. Осымен видеомыз аяқталды. Бүгін Оспан Мұхаммеджан жеңді. Біздің видеомыз аяқталды. Өтірлік бар. Давай екеуміз бүйтіп отырамыз. Ой, аяқтасай видеоңды. Аяқтасайшы. Дем, пүкіндім дей ма? Сонымен Мұхаммеджан жеңді, жарайды, осы видеомыз аяқталды. Екі нәрсеге жеңдім, біздің видеомыз аяқталды. Бір нәрсеге. Біздің видеомыз аяқталды, лайк басыңыздар.
лайк, комментарий, колокольчик, подписка, бар, массаж, короче. Салон сюда.